Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен дастарханның сәнін беретін омлетті тауық етінің рулетін жасайтын боламыз. Алдымен менің бейнелерім сіздерге ұнаса, менің каналыма жазылып, қолдап кетулеріңізді сұранамын. 120-125 граммдай голландский сыр немесе кома сырын ұсақ өткіштен өткізіп аласыздар. Үстіне 110 граммдай майонез қосасыздар. Және де 4 дана жұмыртқаны жарып, жақсылап араластырып аласыздар. Араластырып болғаннан кейін 2 ас қасық манный крупа салып, тағы да жақсылап араластырамыз. Мен сұйықтықты 2 ыдысқа бөліп, 2 түрлі ас бояу қосып, араластырып алдым. Бояудың орнына куркума немесе бояу қоспасаңыздар да болады. Дайын болған сұйықтықты мен сияқты пергаментке жаясыздар. Духовкада 10 минут 180 градуста пісіп шығу керек. Піскен соң оны фольгаға ауыстырып, ет өткізгіштен өткен тауық етін жұқалап жайып аласыздар. Тауық етіне дәміне қарай тұз, бұрыш қосасыздар. Жайып болған соң кептірілген өрік, мейіз қоссаңыздар да болады. Фольгаға мен сияқты орап, духовкада 30 минут 180 градуста пісіріп аласыздар. Бұл рулеттен 60 данадай бөлік кесіп алуға болады. Рулетіміз дайын, ас болсын.